Ерте, ерте, ертеде, ешкіні бірдеде бір отбасы болыпты. Толағай деген батыр болыпты. Ол дүниеге шығып келіпті. Толағай күнде өсе беріп, өсе беріп, міне, өсті де үлкен болып қалды. Аңшылар деген жасынға баруға уақыт келді. Бір күні әкесі мен баласы ұйықтап жатқанда, оларға жолбарыс келіпті. Толағай айтты. Әкесі айтты: «Толағай, Толағай, көмектес!» Толағай құйрығынан ұстап, үш рет айналдырып, лақтырып жіберді. Бір күні Толағайдың ауылында құрғақшылық басталыпты. Мен ауылға су алып